Cemre Baysel 1999 жылы 5 ақпанда Түркияның батысында орналасқан Измир қаласында дүниеге келген. Cemre'нің әкесі Балқан түбегінен, ал анасы Түркияның оңтүстік-шығысындағы Урфа қаласынан шыққан. Cemre'нің отбасында екі бала, өзі және ағасы. Cemre бала кезінен сурет салуға әуес болған. Қыздарының мұндай қызығушылығын көрген әкесі мен анасы оны өнер мектебіне береді. Кейінірек Cemre Эгей университетінің бейнелеу өнері факультетіне оқуға түсіп, оны сәтті аяқтайды. Сурет салумен қатар театр мен кино саласына қызығатын еді. Сол себепті актриса болуды шешеді. Бірақ бұл ата-анасына ұнамайды. Дегенмен Cemre актриса боламын деген мақсатына табанды еді. Алайда актрисаға киноиндустрияға бірден ену мүмкін болмады. Содан сұлулық әлеміндегі көптеген жұлдызды тағдырлардың үлгісіне еліктеп, бірінші модельдік бизнестегі мансапын бастайды. Сұлу да сымбатты келбеті актрисаға модельдік салада үлкен танымалдылық әкеліп, киноиндустрияға жол ашылады. Cemre 2014 жылы Жасыл теңіз картинасындағы алғашқы рөлін алады және оған кішігірім кейіпкерді ойнау сеніп тапсырылғанымен режиссер Cemre'нің ойынына күмәнмен қараса да, жасыл көзді сүйкімді қыз көрермендердің де, продюсерлердің де есінде қалады. Кейін 2017 жылы ол әйгілі Абдул Хамид тарихи сериалында рөлге ие болады. Содан бері оның мансабını көтеріле бастайды. Келесі 5 жыл ішінде ол бірден бірнеше сәтті жобаларға қатысады. Олардың ішінде ең көрнектісі Рамо, Соңғы жаз және Сенен де әдемі жобалары болды. Актерлікпен қатар Cemre Baysel модельдік салада да танымал. 2022 жылы ол бірден 3 әлемдік компанияның Citroen Turkey, Seachil Store және La Roche-Posay'дың бет-бейнесі болады. Жеке өмірі. Baysel өзінің жасөспірім кезінде Босниядан шыққан әйгілі түрік әншісі және музыканты Cem Adrianның фанаты болғанын айтады. Ол әншінің суреттерін жинап және жеке танысуды армандаған. Ең қызығы, арманы орындалып, әншімен танысқан. Cemre'нің сөзінше, әншімен бұл тек шығармашылық негізде берік достық қана. Актриса өзінің жеке өмірін жұртшылықтан құпия ұстауды жөн көреді. Дегенмен 2021 жылдың жазында актриса Тағдыр ойыны телехикаясындағы серіктесі Айтач Шасмаз арасында сезім басталады. Ал 2022 жылдың қысында олардың айырылысып кеткенін айтылады. 2024 жылдың мамырында түрік бұқаралық ақпарат құралдарында бұл жұптың қайта қосылғаны туралы ақпарат тарайды. Содан бері олар жұртшылықтың көзіне бірге түсіп жүр. Марапаттары. 2019 жылы Cemre Baysel Turkey With Awards сыйлығын теледидардағы ең жақсы қосалқы актриса номинациясында жеңіп алады. 2021 жылы Жарқыраған жұлдыз номинациясы бойынша алтын көбелек сыйлығының иегері. 2024 жылдың күзінде Cemre Лейла драмасының басты рөлінде экрандарға оралады. Сюжетте басты кейіпкер бала кезінде қорқынышты трагедияны бастан өткерді, әкесінен айырылады және сөзбе-сөз айтқанда қоқыс алаңында қалады. Қыз тағдырдың сынақтарын жеңіп шығып, енді ол Элла есімді перспективалы аспаз. Бірақ ол өткенді ұмытпайды, ол кек алғысы келіп қайта оралады. Ал сіздерге осы Лейла телехикаясындағы Cemre Bayselдің ойнаған актерлық рөлі ұнай ма? Сол жайында пікір білдіріп қалдырып кетсеңіздер болады. Және менің каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп қойыңыздар. Алда өте қызықты ақпараттар, видеолар шығатын болады.